Сәлем, сәлем, достар, сенімен бірге мен, Епка KZ. Бүгін менімен бірге Сплейшер. Всем, всем привет. Бүгін Айдар екеуміз жарысатын боламыз. Колесо Фортунамен бес задание орындайтын боламыз. Кім бірінші бес заданиені орындап болады, сол жеңеді. Ал призға не беретінімізді ешкім білмейді, ештеңе білмейміз. Әлде бір нәрсе береміз ба? Призға подписчиктер береміз. Призға подписчик сыйлаймыз. Болды. Призді білемін, приз. Айтайын ба? Айт, айт. В общем, приз деген не болады? Атқа барасың да, Иә. иә, газдан өлесің. Приз. Уу. Болмас. Жарайды, бастаймыз. Колесо фортуна қос. Барабанная дробь. Және бастаймыз. Не түседі екен, қазір көреміз, достар. Не түседі екен, не түседі екен. Оңай нәрсе түссе болды. Ендірмен ең қиын осы жердегі бар ғой, ендірмен. Ой. Жоқ. А, о. Достар, төсек жасау. Сіздермен бірге мен, Apple KZ. Достар, қазір біз деген қойлар іздейміз. Не істейміз? Төсек жасаймыз. А, а, Мына өзі қой жасама, анау қой жарамайды уже. Басталып кетіпті ғой, иә? Бастаймыз. Бірақ мен экранын түсірмей ақ қояйын, иә? Спидран төсек жасау. Экран Біз ең түсірмеймін. Өзің біл. Біз ең бірінші ағаш алып етуді бастадық. Ай, я ағаш тауып кетеді. Бір төрт блок маған жетеді. Кет, қой іздейік. Я не человек. Ты не горошек. Ты бабай. О, өйдейді. Бері кел. А, менің қойым. А. Тупой тауып алмадым. Кішкентай ғой. Фу. Үлкені қайда? О, қой. Сразу үш жүн түскен ғой, әдемі. Қос ма? Не ой. Кейде ғана түседі ғой, ол деген вообще шанс нөл ғой. Енді бір қой. Сиыр ғой. Әдемі. Бұл сиыр ғой, не айтып тұрсың? Сиыр қой. Сиыр емес қой. ол. Қой сиыр ғой. Сиыр қой. Сиыр қой. Үш қой ма сенде? Иә? Иә, бой! Қазір, қазір, қазір. Спидран төсек жасау. Біз бірінші ағашты қойдық. Сосын ағаштан верстак жасадық. Верстакты алдық. Верстакты қойдық, верстакты бастық. Қолдан жасаймыз, айтады нені? Төсекті. Ана неден бастай салмайсың, болмайды. Мынаны айтайын, сосын ана. Әне. Болды! Мен ұттым. Мен ұттым, мен ұттым, мен ұттым. Мен ұттым, мен ұттым. Жарайды, ұтып қалдық. Келесі задание әлгі. Ұтқан жоқпыз әлі. Сен әлі ұтқан жоқсың. Қумашы. Келесі задание әлгі не істе? Колесо фортуны. Колесо фортуны. Колесо фортуны. Достар, бізге ПВП түсті. Бізге ПВП түсті. Үшкен санаймыз. Бір, екі, үш, кеттік. Жоқ! Е, мен ұттым! Мен ұттым! Менде 2 балл. Еба, просто айта алмадым. Менде 2 балл, 2 балл. Айта алмадым. Ай! Жарайды, өлтірсең өлтір. Ха-ха-ха. Қайда қылыш қалған? Болды. Келесі задание. Ал, достар, екі рет ұтылып қалдық. Үшінші задание қалай болады екен? Ал кеттік, көрейік. Бұл өте маңызды болады. Ал, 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 не түседі, ал? Төсек жасау. Достар. Достар, бір задание екі рет қайталауға болмайды. Бір задание бір ақ рет ғана болу керек. Қайтадан төсекке түсемін. Күте тұр. Е, құлағым. Балық аулау. Балшықтың иісі. Блин, балық аулау. Жарайды, достар, балық аулаймыз қазір, кеттік. Достар, енді бізде балық аулау. Үш балық ауласақ, сол жеңеді. Қазір бағымызға қарай мына судан. Түседі деп ойлап отыр, мә, өте. Осы судан аулай береміз, а? Қайсы су? Міне, не су бар. Бәрі су бар. Ал кеттік. Не деген үлкен су деймін да анау. Жарайды, кеттік. Ал. Ойбай, қылышпен аулайын деп жатырмын ғой мен. Қа дейін. Түсе ме екен осы мына жерде бар ғой? Білмеймін неге. Түспей қойса. Түспей. Түсу керек қой, су болса болды емес. Түсу керек қой, су болса болды емес. Ура, бір балық. Жоқ. Екі балық. Онда мен сен жаққа барып алайын. Екі балық қалды. Екі балық қалды. Екі балық қалды. Қазір, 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 қазір. Давай маған. Давай, давай маған. Жоқ. Маған давай. Ой, болды. Бір, екі, үш. А, тыныш тұру керек. Қалай? Мынау не, мынау? Мынау не еді? Ракушка емес? Ракушка емес қой ол деген. Немене бәле Жоқ, отыр? саған неге түсіп отыр деймін. Қосты ма? Зато балық түсіп жатқан жоқ. Балық түсу керек. Екі, бір ақ тал балық қой менде, ё. Давай, Балық давай. жоқ менде. Кашу варим. Тупой үлгермей қалдым, ё-моё, болмады мына. Ой. Кашу варим деген не неме. Өте қасиетті жер, мен білемін, осы жерден балық түседі. Бір, екі, екі, екі. Ошибка. Блин, түспей жатыр ғой енді. Давай, бол. Бол. Ура, Nereden балық түспейді ғой? Түседі балық. По-любасу түседі. Кет. Не түсті? Балық түсті. Айттым ғой, өте құтты жер. Екі тал, бір тал жетпей тұр енді. Де. Давай, давай, давай. Давай маған, давай. Мен читерский балық білемін. Ұттың ғой әне сен енді. Ура, ұттым. Вуу! Ей, айтылмады. Айтылмады. Ал, достар, біз деген төртінші заданиямызға келдік. Есеп 2-де 1. Ал кеттік. Давай, давай, зомби. Зомби түсе ме? Зомби. Ей, эндермен? Жоқ, Жоқ. Күтемін. Нормально, нормально, нормально. Нормально емес, Эндерменнен ол өлеміз. Кеттік, достар. Достар, қазір бізде не әлгі? Эндерменнен өлу. Бұл негізі ең қиын задание біздің қойғандарымыздың арасында. Аа! Ё-моё! Не болып кетті? Ой, ой. Қаштық, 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 Аңғара қаштық. басына қармақ қойып. Менің басым немен қап-қара шығып жатыр? Берік Не мынау қап-қара? Кет шығар, Айдар. Қазір біз, достар, әлгі эндерменнен өлу, бізде осы поле нормальный болады. Айдар, түнге қоя берсең болады. Эндерменнен өлуге айтпақшы. Иә, кім бірінші эндермен тауып, соны өледі. Қазір Сол, түнге сол молодец. Түнге қоямын. Бір, екі, үш. Болды. Бір, екі, үш. Қараңғы. Эндермен. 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 Қайда? Эндермен. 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 Крипер. Мистер Крипер қолыңда, үйдің іші жарылған. Үйдің іші жарылды. Ауыл. Қандай ауыл? Ауыл тауып. Ой, ой, ой. А? Көрдің ба, мистер Крипер қолында үйдің іші жарылған деген осыдан шыққан. Ауыл тауып алдың ба? Шыны, қане? Е? Крутой. Чарльз Каньон. Давай, скелет. Эндермен қайда? Ой, скелет. Скелет жүр ғой енді артынан. Артыңда. О, қап-қара қой. Әдемі. Эндермен қайда? Ай, бірақ эндермен сразу шықпайды. Мә, Эндермен. Эндерменді қайдан табамыз? Ай, ай. Әдемі задание. Ең қиын задание ғой осы. Өте қиын. Ауыл десе ауыл. Заброшенный ма? Дей. Заброшенный? Ой, асан. Не? Эндермен деп кетті. Эндермен. Кәдімгі ауыл ғой, иә, мынау? Кәдімгі ауыл. Телепорт етесің. Кәдімгі адамдар А, тұратын ауыл екен. А. Бірінші бөліктің адамдар тұратын ауыл. Не бар екен? Ойбай, артынан қуып келе жатыр қаншама нелер әлгі. Бабайлар. Моттар. Бабайлар. Әбден. Құмырсқалар, тарақандар. Қайырлы түн, мырза, қалыңыз қалай, не істеп жатсыз? Мына жерде сундук бар ма? Эндермен, эндермен, эндермен. Ой. Эндермен, бізге эндермен іздеу керек еді негізі. Менде бір тактика бар. Қандай? Торске қоямын да, эндермен жұмыртқасын қойып қаламыз. Кетші қарай. Е, Болмайды ғой ол. Кетейік та? А-а. Екеуміз жарысамыз тез тез қоюды. Тез қою оңай ғой. Бізге эндермен керек. Жоқ қой эндермен. Человечек. Оданша криперін өлуді салмадық қой. Мен бұл видеоны екі бөлімге бөлемін. Бұл біріншісі, жақында екіншісі шығады. Сау болыңдар.